Мемлекет басшысы адам құқықтары жөніндегі уәкілді қабылдады. Артур Ластаев, Қасым Жомарт Тоқаевқа азаматтардың құқықтарын қайта қалпына келтіру және қорғау бойынша атқарып жатқан жұмыс жөнінде есеп берді. Былтыр омбудсменнің атына 5000-нан астам өтініш түскен. Бұл 2022 жылға көрсеткішпен салыстырғанда 1,5 есе көп. Артур Ластаев ұлттық превентивті механизмнің жұмысы, заңнаманы жетілдіру, халықаралық ынтымақтастықты, құқық қорғау ұйымдарымен және азаматтық қоғаммен өзара ықпалдастықты жандандыру мәселелері туралы баянда. Атап айтқанда, азаптаулардың алдын алу үшін оқшаулау мекемелерінде 1000-нан астам кездесу өткізілді. Азаматтардың құқықтарын қалпына келтіру бойынша 3,5 мыңнан аса ұсыным берілді. 275 лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылған. Нәтижесінде 900-ден астам адамның құқығы қорғалды. Бұдан бөлек адам құқықтары жөніндегі уәкіл президенттің тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу жөніндегі тапсырмасын орындау мақсатында қабылданған шаралар туралы айтты. Қасым Жомарт Тоқаев адам құқығын қорғауға кепілдік беру ісін одан әрі күшейту қажет екендігін атап өтті.